Қазақстан халқына, оның заңды түрде сайланған президентіне ақтық дем қалғанша адал болуға, өзімнің егеменді мемлекеттік конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Дәл осы мәтінде Шымкент қаласындағы нөмірі 35-те 748-ші әскери бөлімінде 97 сарбаз салтанатты түрде ант қабылдады. Солардың қатарында Ақтөбенің тумасы Еламан Бейсенбин де бар. Қазақстанның солтүстігінен оңтүстік өңірдегі әскери бөлімге келіп, отан алдындағы борышын өтеп жатқанына айға жуықтаған. Бүгін ресми түрде Қазақстан қарулы күштерінің сапына қосылды. 35-748-ші әскери бөлімінде отан алдындағы борышымды өтеп жатырмын. Бүгін әскери ант қабылдау күні болып жатыр. Жалпы мен ойлаймын, әрбір қазақстан азаматы отан алдындағы борышын өтеу керек. Бұл жерде жақсы және де Қазақстан бойынша бірінші орында тұрған бөлімдерінің бірі. Салтанатты шараға Еламан Бейсенбиннің әкесі Данияр Бейсенбин арнайы ат арылтып Ақтөбеден келіпті. 30 күннен соң ұлымен қауышуға мүмкіндік алып, отан алдындағы борышын абыроймен өтеуге тілектестігін білдіруде. Сарбаздар әскери ант қабылдаған соң бір күндік демалысқа шығатын болады. Ақтөбе облысынан келіп тұрмыз жаңағы. Аман есен жаңағы баламыз өзінің борышын атқарып, жаңағы елге, ауылымызға, ортамызға қосылуға тілекшіміз. Баламызға сенеміз. Салтанатты түрде ант қабылдаған 97 сарбаз Қазақстанның 3 бірдей облысынан келген. Олар Ақтөбе, Орал, Алматы облыстары. Жас шамалары 18 бен 20-ның аралығы. Бүгінгі өтіп жатқан іс-шара бұл Қазақстанның жас жеткіншектерінің ең жақсы бір айтулы күн. Яғни ол ант қабылдау. Ант қабылдау дегеніміз бұл әрбір Қазақстанның азаматының қасиетті борышы өстеледі. Ант қабылдау деген яғни ол отанға деген патриотизмі, отандық алдындағы өзінің азаматтық борышы елді қорғау деген. Ол әрбір ер азаматтың былайша айтқанда статус дейді ғой, ең мықты статусы өмірдегі. Ант қабылдау рәсімінің соңы шеруге ұласты. Сонымен қатар әскери бөлім қызметкерлерінің құралған оркестр өз өнерлерін көрсетті. Арнайы жасақтың оқу жаттығулары да көрерменнің көңілінен шықты. Шараның соңы сарбаздардың орындауындағы «Мен қазақпын» әнімен аяқталды. Қасым Хабибуллаұлы, Сәкен Сапарбеков, Нар Ньюс.